қандай да бір елдің, халықтың болсын, өзінің тұрақты заңды болуын, заңы болуын, жүйесі болуын ислам діні қолдайды және де соған үндейді. Қасиетті Құранда Алла Тағала айтады: «Я мұсылмандар, сендер ортақ болған тәңірлеріңе Аллаға бойсындыр, пайғамбарына бойсындыр және де өз араларыңнан сайланған басшыға бойсындыр, тәртіпке бағындыр» деген үндеу аяты бар. Бұл аяттан алатын нәрсеміз: ортақ заңдарыңыз болсын, сол ортақ заңда бәріңіз бағыныңыздар, сол заң баршыларыңызға үстемдігін жасасын деген үкім алынады. Осы үкім аясында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сонау ежелгі уақытта, яғни 622 жылы пайғамбарлық заманында Медине қаласында ортақ Медине келісімін жасап, үлгілі өнеге көрсетті. Ол жерде мұсылмандар, путқа табынушы дін өкілдері, тіпті иудей, еврей дін өкілдері де бір қалада, бір жерде тұрақты, бейбіт заманда өмір сүруге шақырып, сондай Мәдина келісімін жасағанның өзі дін исламда үлкен өнеге қалдырды. Жалпы қазақ даласында да біздің тұрақты заңдарымыз болған. Шыңғыс ханның тұсындай ясы заңы. Осы заң аясында бүткіл руларды, бүткіл тайпаларды басқарып, әділдік, тыныштық заман орнатқан. Осы заң аясында халықаралық қатынастарды реттеген. Одан бертін келе қазақ хандығында да Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, Тәуке ханның жеті жарығы сияқты сондай адамның құқын қорғайтын мүліктік заңдар, ортақ қоғамдық әлеуметтік заңдар, осылардың бәрі қамтылған заң болды. Осы заңның аясында, сол жүйенің аясында ата-бабамыз үлкен осындай кең байтақ ұлы дала жеріне ие болды. Халық болып қырылып кеткен жоқ, дәстүрлерін жойып алған жоқ. Демек, әр кез болсын, қандай заман болсын, қандай патшаның тұсы болсын, заң мықты болса, сол заң жүйеге асса, біз дамимыз және де өрлейміз. Аллаға шүкір, қазір біздер міне тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына таяу боп қалдық. Осы 30 жыл аясында біздің өзіміздің ата заңымыз қабылданды. Сол ата заңның ішінде діни сенім-наным еркіндігі баса назарға аударылды. Қазақстан қазір бүткіл әлемге толеранттылықтан үлгі болып отқан бірден бірегей мемлекет. Оны іс жүзінде дәлелдеп келе жатыр. Сол діни бірлестіктер заңының аясында әрбір дін өзінің ғибадатын жасауға, өзінің құлшылығын жасауға толық еркіндік алған. Алайда қанша дін болса да, қанша діни бірлестік болса да, қанша дін өкілі болса да, Қазақстанның бір заңы ата заңына, конституцияға бағынуы оны сақтауға міндетті. Өйткені ол конституция, ол ата заң Қазақстан халқының, Қазақстан қоғамының, тіпті Қазақстан республикасының әрбір азаматының мүддесі үшін жасалған заң екен біз қаперден шығармауымыз керек. Осы тұрғыда барша Қазақстан республикасы халқын ата заңымыздың күніменен, конституция күніменен шынайы құттықтаймын.